Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Нөрбек Жәлел. Ақтөбе облысында ауыл шаруашылығы саласының мамандары тапшы. Өңірге 400-ден астам бағбан мен зоотехник, механизатор мен мал дәрігер қажет. Шаруа қожалықтарының иелері жыл бойы білікті мамандарды іздеп әлек. Мәселе жақын арада шешімін таппаса, мал шаруашылығы тұралап қалу әбден мүмкін. Ангус аталатын асыл тұқымды ірі қараны өріске жайып жүрген бақташының есімі Евгений Тю. Әдетте бақша егіп, көкөністен мол өнім алатын азаматтың жылқы мініп төрттілікке бет бұрғаны оғаш естіледі. Бірақ соңғы бір жарым жылда атертеп сиыр қайыруға әбден төселіп алдым дейді. Не сказать, чтоб тяжело. Работа как работа. Жұмысты айтарлықтай ауыр деп айта алмаймын. Жалпы оңай жұмыс жоқ қой. Бастысы мақсат қойып, ынталанып еңбек ету керек. Барлығына да үйренуге болады. Бұл еліміздегі мал шаруашылығының бүгінгі жайы. Білікті жылқышылармен жүз бас қойдан бір жарым есе қоз алатын қойшыларды табу мұң. Тұрмысын қаланың деңгейіне жеткізсе де, жайлауға көшуге әзір жандардың қарасы жоқ. Мынау біздің жұмысшыларымыздың тұратын үйі. Мінекі биыл міне свет өткіздік, соның ішіне батарея қойдық, отопление өткіздік, міне бір жерден жағатын қылып. Условия жаман емес рабочийларға. Енді тек жақсы жұмыс істеу керек. Тоқаш Хайруллиннің қазір 300-ге жоқ ірі қарасы бар. Асыл тұқымды сиыр санын көбейту басты мақсат. Алайда тұрақты бақташының жоқтығы кәдімгідей қолбайлау дейді. Маусымда шөп шауып, малдың қысқазығын даярлайтын механизаторлар да таптырмайды. Ауылдағы азаматтардың дені техника тілін түсіне бермейді. Мектепте механизацияны өткізу керек. Баяғыда біздер мектепте механизацияны өттік қой. Мектеп бітіргенде трактористік права алып шықтық. А қазір мектепте ондай жоқ қой. Сосын қазір балдардың бәрі жоғарғы оқу орынға кетеді. Келгісі келмейді. Облыста мал дәрігерлері мен бағбандарды, механизаторларды даярлайтын жалғызаны оқу орны бар. Жоғары ауыл шаруашылығы колледжін жылына 400-ге дейін түлек бітіріп шығады. Алайда мамандығы бойынша жұмысқа орналасатындар саны тек 20%-ті құрайды. Білім ордасы түрлі шаралар өткізгенімен ауылға барып еңбек ететін жас мамандар қатары сирек. Биылғы жылы біздер колледжімізде осы мамандықтар бойынша жәрмеңке ұйымдастырғанбыз. Осы жасы жылы оқу диплом алар кезде барлық ауыл шаруашылық бөлімдерінде аудандардың хабары беріп, сол кезде біздің 20-дан үстінде бала сол жерде басшылары өздері келіп, тілдесіп, сол кезден кейін жұмысқа тұрып кетті. Қалғандары болса дипломын далаға тастап басқа мамандықты игеруге бет бұрады. Бұл ауыл шаруашылығы саласының ақсауына тағы бір себеп. Қазір облыстың шаруа қожалықтарына 400-ден астам маман қажет. Бұл мәселенің шешімін мектеп жасынан бастау керектігін Мирболат Ақдаутов та айтып отыр. Еуропа мен Американың шаруа қожалықтарында тәжірибеден өткен кәсіпкер мұхиттың ар жағындағы үрдіспен бөлісті. Привозят их не желтые автобусы, знаете же, школьные. Мектеп оқушылары тиелген сары түсті автобус шаруа қожалықтарына экскурсияға келеді. Балаларды төрт-түлік малмен таныстырады. Өндіріс процесі көрсетіледі. Кішкентай күнінен жануарларға жақын болуды үйретеді. Сол жүздеген балалардың бір бөлігі болашақта ауыл шаруашылығына бет бұратындығы айқын. Шаруа қожалықтарын автоматтандыру арқылы кәрі құрлық пен Америка елдерінде біраз қиындықты артта қалдырған. Бірақ өндірістегі білікті мамандарды бір жола ауыстыра салу мүмкін емес. Сондықтан елімізде белең алған мәселені бүгіннен қалдырмай шешу қажет. Себебі сарапшының сөзіне қарағанда, ауыл шаруашылығы мамандарының тапшылығы болашақта ел экономикасына айтарлықтай соққы болуы мүмкін. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Ақмола облысында ауылдық жерлерге жұмыс істеуге барған жас дәрігерлерге енді 1 миллион теңгеден қаржылай көмек көрсетіледі. Мұндай қолдауды жергілікті билік кадр тапшылығын жойып, мамандардың тұрақтап қалуы үшін жасап отыр. Себебі аймақта қазір 400-ге жуық дәрігер жетіспейді. Тақырыпты тілші толықтырады. Давайте ротик посмотрим. Покажи зубки, тетя. Ага. 1 миллион теңгеден үміттілердің бірі алматылық Әсел Сепенова. Жоғарғы оқу орын балалар дәрігер мамандығы бойынша биыл ғана бітірген жас маман тамыз айынан бері Көкшетау қаласының іргесіндегі Краснояр ауылдық емханасында еңбек етіп жүр. Әселдің айтуынша бұл жастар үшін үлкен қолдау. Бізге мемлекет 3 миллион теңгедей үй пәтер алуға ақшалай береді. Бірақ ол кей кезде жетпейді. Себебі пәтерлердің бағалары жылдан бойы өсіп жатыр. Сол себептен 1 миллион теңге қаржылай көмек болады. Тағы да жас мамандар
өзіне көлік ала алады. Ал жергілікті әкімдіктен 1 миллион теңге қаржылай көмек алған маман дипломмен ауылға бағдарламасының қатысушы секілді сол елді мекенде 3 жыл жұмыс істеуі тиіс. Жалпы қазір Ақмола облысында дәрігер тапшылығы өте өзекті болып тұр. Оның бір себебі іргедегі Елорда болса, екіншісі әлеуметтік жәрдемнің аздығы. Жауаптылар бұл бағытта тиісті жұмыстар атқарылып жатқанын айтады. Аудан әкімдеріне, қала әкімдеріне және әкімнің тапсырмасы бойынша мүмкіндігіне орай әрбір Ақмола облысына келген дәрігерлерді баспанамен қамтамасыз ету тапсырылды. Одан басқа медициналық ұйымдардың есебінен жағдайлар келгенше жәрдем ақы беріледі. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшыларының сөзінше, Әсел секілді бұл аймақтың ауылдық жерлерінде қызмет етуге 33 жас маман келген. Міне соларға жыл соңына дейін 1 миллион теңгеден үлестірілмек. Ал елді мекендерге әлі де 88 дәрігер қажет. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Осыдан бірнеше күн бұрын әлеуметтік желілерде мұздай қаруланған жас жігіттің видеосы пайда болған еді. Көлік ішінде келе жатып, ол бірнеше қару түрін көрсетеді. Осы оқиға бойынша жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында Елорда полицейлері 24 жастағы азамат ұстады. Ол бұрын сотталған болып шықты. 2017 жылдың маусым айында бұзақылық және мүлікке қасақана залал келтірген үшін 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылған. Осы жыл басында заңнаманы гуманизациялауға қатысты түрмеден босап шыққан. Енді оған қатысты іс қайта қаралмақ. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Бүкіл әлемге танылған сары жеделілер қозғалысына бір жыл толды. Осыған байланысты қозғалыс басшылары бірнеше бейбіт шеру өткізуді жоспарлаған. Бірақ Париждегі шеру соңы тағы да қақтығысқа ұласты. Сөйтіп бірнеше ай бойы болмаған тәртіпсіздіктер Францияда қайта басталды. Толығырақ тілші материалында. Небәрі бір жыл бұрын Францияда бензин бағасының қымбаттауы халықтың көтерілуін әкеп соғатын ешкімде болжай алмаған еді. Бүгінде жанармай салығы ұмытылып, мәселе әлеуметтік күрделі дағдарысқа ұласты. Ал қазір Италия алаңында өтіп жатқан ереуіл өзінің шарықтау шегіне жеткендей. Әдеттегідей сары жейделілер наразылықтарын білдірмек болып алаңға жиналды. Бірақ тәртіп сақшылар тарапынан тегеурінді тойтарысқа тап болды. Мен мұнда тойлау үшін жүргенім жоқ. Сонау алыстан өз құндылықтарымызды қорғау мақсатында келіп отырмын. Бір жыл бойы сары жейделілер қозғалысын қолдап жүрмін. Жалпы мен 15 жасымнан түрлі манифестацияларға қатыса бастадым. Соның ішінде зейнетақы реформаларына қарсы шерулерге де атсалысқаным бар. Әдетте Францияның тәртіп сақшылары ереуілшілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етулері тиіс. Бірақ бұл жолғы жағдай мүлдем керісінше болды. Демонстраттардың наразылығы осы алаңмен шектелсін дегендей полиция барлық шыға берісті жауап тастаған. Салдарынан бейбіт қатысушылар да, журналистер мен радикалдар да қақпанға түскенде күй кешті. Осы жерден шықпақ болғанымызда тәртіп сақшылары бізге сес көрсетті. Өз басым шығуға тырысқан кезде полиция мені травматикалық қарумен қорқытты. Мұндай әрекетке мүлдем жол берілмеу тиіс. Франция адам құқығы қорғалатын және демократиялы ел болған еді. Енді біздің ешбір құқығымыз жоқ секілді. Салдарынан Италия алаңында өткен ереуілден аялдамалар қирап, самокаттар мен мотоциклдер өртенді. Бірнеше азамат жарақат алды. Осыдан кейін полицейлер шеруді тоқтатпақ болып, адамдарды алаңнан шығара бастады. Түптеп келгенде бұл жағдай бір жыл ішінде билік пен халық арасында түсіністіктің әлі де пайда болмаған аңғартты. Демек елдегі ереуілдер мен қақтығыстар жалғасын табуы әбді мүмкін. Ғани Мұқаш, Алия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, хабар 24, Париж, Франция. Оңтүстік Кореяның техникадағы және технологиядағы озық үлгілері Қазақстанда кеңінен қолданылуда. Оң іс жаңа бағыт жайында Сеулде өтіп жатқан халықаралық семинар кезінде кеңінен айтылды. Мысалы, Алматы облысында шаруаларға берілген 700 сақтық құралы, яғни арнайы чиптер жылқышылар жұмысын айтарлықтай жеңілдетті. Әлгі чиптер көмегімен олар жануарлардың қай жерде жайылып жүргенін біліп отырады. Яғни фермерлерге мобильді телефон қосымшасы арқылы өрістегі малдың жағдайын біліп отыр. Жабдықты пайдалану үшін интернет пен ұялы байланыс қажет емес. Қондырғы ақпаратты 30 шақырым радиуста таратады. Құрылғылар жұмысы 2 ай бойы бақыланды. Егер бұрын алыста жайылған үйірді табуға 4 сағат кетсе, енді 1 сағат ішінде ізіне түсе алады. Оңтүстік кореялық компания өз туындысын жетілдіре түсуді ойлайды. Мысалы, келесі кезекте аккумуляторлардың қызмет ету мерзімін ұлғайту, сондай ақ мұндай жабдықты Қазақстанда шығаруды жолға қоюды жоспарлап отыр.
Америка елінде қазақтың көрнекті жазушысы әрі қоғам қайраткері Әбіш Кекілбаевтың шығармалары кеңінен танылмал. Көрнекті қайраткердің 80 жылдық мерейтойы қарсаңында орыс-америкалық жазушы әрі әдеби сыншы Геннадий Кацев Әбіш шығармалары америкалық оқырманға қаншалықты әсер еткені жайында пікір айтып ой білдірді. Тілші әңгімесі. Нью-Йорктегі орыс тілді көрермендер күн сайын көгілдір экраннан танымал журналист әрі жазушы Геннадий Кацевтің бағдарламаларын тамашылайды. Орыс тілді Америка әлемінде жыл адам атанған Геннадий Кацев 80-ші жылдары Мәскеудегі поэзия клубын құрғандардың бірі. Ал 1989 жылы Құрама Штаттарға қоныс аударған соң Сергей Довлатовпен бірге Азаттық радиосында қызмет етті. Десе де қызметтегі уақыт тапшылығына қарамастан, ол әрдайым көркем шығарма оқуға. Оның ішінде қазақ жазушыларының еңбектерімен танысуға уақыт табады. Отсюда из океана путь, который прошел Әбіш Кекілбаев. Сонау мұхиттың ар жағында өмір сүріп жатқан біз, Әбіш Кекілбаевтың кешегі жүріп өткен жолын, қазақ және орыс мәдениеттерін салыстыра отырып, орыс және ағылшын классикасын қазақ тіліне аудару арқылы біле аламыз. Бұған қоса, жақында Олжас Сүлейменовтың Әбіш Кекілбаевтың шығармашылығын ұлы Лев Толстоймен салыстырған жазбасын оқып шықтым. Геннадий Кацевтің мақалалары, әңгімелері мен өлеңдері оқырман қауымға жақсы таныс. Заманмен үндес танымал тұлға Әбіш Кекілбаевтың шығармаларынан қуат алған айтып, оның шеберлігіне тәнті екендігін білдірді. Произведения Кекілбаева переведены на многие языки мира. Әбіш Кекілбаевтың шығармалары әлемнің көптеген тілдеріне аударылған. Бірақ соған қарамастан, америкалық оқырман қауым үшін қаламгердің ұмытшылдар балладасы ерекше. Жалпы Әбіш Кекілбаевтың еңбектері циклдерден тұрады. Бұл әрине көркем сөз шеберінің тарихи деректерді толық әрі тұтас беруге ұмтылғанын аңғартады. Бүгінде заманауи батыс әдебиетінде постмодернизм туындылары цикл жинақ болып шығады. Сондықтан болар Әбіш Кекілбаевтың туындыларына батыс оқырмандары асқан қызығушылық танып келеді. Геннадий Кацевтің айтуынша, Әбіш Кекілбаевтың еңбектері көркемдік ізденістермен, жоғары интеллектуалды күш қуатымен ерекшеленеді. Сондықтан қазақ әдебиетіне қызығатын америкалық оқырмандар үшін оның туындыларының шоқтығы биік екені айқын. Ғани Мұқаш, Майра Абдрахманова, Ринат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорк, ақш. Арман қанатындағы әнші, талантымен көпті тамсандырып жүрген Ержан Максим Польшада өтетін Junior Eurovision халықаралық байқауына аттанды. Биыл ән байқауына 19 елдің жас өнерпаздары қатысады. Алматы әуежайында әншіні туған туыстары мен достары шығарып салды. Жас дарынды әнші Ержан Ерболұлын жанкүйерлері әуежайда тағатсыздана күтті. Ержанды алыс сапарға шығарып салу үшін олар әуежайға 2 сағат бұрын келген. Айта кетейік, бұған дейін Ержан Максим ресейлік ірі ән байқауына қатысып, көпке танылған еді. Бұл жолы ол Евровижн байқауына арнайы ән жаздырды. Жас әнші үшін түрлі сиқырға толы сахналандырылған қойылымын әзірленді. Ал Ержанның өзі бұл байқауға тыңғылықты дайынмын дейді. Польшаға жеткен соң күніне 2-3 сағат бойы дайындалмақ. Маған Дисней-дің көмесе мультфильмдар ұнады. Және сондай өлеңдерге құсатып жаздық. Енді Junior Eurovision байқауына дейін көптеген дайындықтар болады. Көптеген шаруалар болады. Дайындаламыз. Ержан Максим қатысатын байқауды Хабар арнасы 24-ші қараша күні эфирден көрсетеді. Сол күні дарынды жас әншіміздің орындауында Арманнан қалма әні шырқалады. Енді Ержанға енді сенеміз, қолынан келгенше өзінің бар талпынысын салат деген ойдамыз, үміттеміз, енді жақсы бір жетістікке жетеді деген ойдамыз. Енді бір Алла біледі, бәрі оңынан болсын деп тілейміз. Ержан алға, Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше.